Біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне, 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 біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 сегіз қырлы, бір сырлы біздің жігіттер. Міне біздің жігіттер, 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 міне жігіттер, керемет жігіттер. Мына біз жігіттер, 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 арландай, тарландай біздің жігіттер. Міне. Үлкен, кіші, алыс, жақын, туыс, бауыр, ағайын, шын көңіліммен мен сіздерге айтамын: қазіргінің жігіттері, воу, толайын. Біздің жігіттерге жырдан асыл алқа тағайын. Таныс әлде бейтаныс па, бәрібір, үлкенге де, кішіге де сый, құрмет, сәлем бір. Өз ана тілін қастерлеген, ардақтап таныта білген бір сырымен сегіз қыр. Қазағымның жігіттері кейде, кейде қарапайым жігітке тән сән жыр жазайын. Байсалдылық, сабырлық жігітке сән, кейде жібермес намыс бар, дос, бауыр, ағайын. Ей, арулар, қадірлеңдер жігіттерді, бұл жігіттер жалғамақ үміттерді. Мұз болып қалған жүректі жібітеді, жазып қалған көңілді үгітеді. Туған туыс жақыннан алыс кетіп, сапқа тұрып, сарбаз болып әскер өтіп, борышын өтеп адалдық намысымен, қуаныш пен сағыныштың желі есіп, сабыр сақтап, зұлымдыққа мойымай, жармаса да жау жағаға жасымай, Отан үшін жаны құрбан жігіттер, жау алдында қабырғасы майыспай.